Өскемендегі облыстық тері-венерологиялық диспансер санитарлық талапқа мүлде сай емес. Қазір ғимараттың қабырғалары көгеріп, жиһазы әбден ескірген. Үш қабатты нысанның облыстық тері-ауруларын емдейтін диспансерге берілгеніне ширек ғасыр болыпты. Содан бері бірде бір рет толық жөндеу жүргізілмеген. 10 жыл бұрын шатыры жаңаланып, пластик терезелер қойылған. Алайда ғимарат ескі болғандықтан басқа бөліктерінде жөндеу қажет. Бұндай жұмыстарға жыл сайын шамамен 2-3 миллион теңге бөлініп келген. Бас дәрігердің айтуынша, бұл аздық етіп тұр. Ал балабақша ғимаратында орналасқан диспансерді 2 жыл бұрын басқа жерге көшіру мәселесі көтерілді. Бірақ ол шешілмеді. Диспансерде жылына 1000-нан астам науқас емделеді екен. Микроб алынып деген жоқ, ешқандай условия онша жақсы емес, қайнаған су жоқ, балаларымызға келген тамағымызды қайда жылтып беретінімізді білмейміз. Салмақтырасы міне төсегіміздің тура бел ортасында темір, дұрыс жатталмаймыз. Уақытша мына зданиеде қалдырып қойды, сонымен біз ремонтты істеген жоқпыз. Бірақ та күзде, енді уақыт өтіп бара жатқасын, күзде біз енді өзіміз 1,5 миллионға ремонт істедік.